Ланкестікпен күрес Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде атқаратын жұмысының басты міндеттерінің бірі. Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен ұлттар ұйымы шеңберінде халықаралық терроризм мен экстремизмге қарсы тұра алатын бірыңғай әлемдік желі құру бастамасы халықаралық ұйым мүшелерінің тарапынан қолдау тапты. Осы міндетті жүзеге асыру мақсатында елбасы Біріккен ұлттар ұйымының терроризммен күрес жөніндегі мәселелерді қамтитын қажет құжат әзірлеп қабылдауды ұсынды. Арнамызға сұхбат берген Латвияның сыртқы істер министрі Эдгарс Ринкевич осы бастамалардың өзектілігі мен маңыздылығын ерекше атап өтті. Хотел поздравить Казахстан с тем, что на два года вы стали членом Совета Безопасности. Қазақстанды Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне екі жылға мүше болып сайлануымен құттықтаймын. Қауіпсіздік кеңесіне сайлау жүргенде біз Қазақстан кандидатурасын қолдадық. Және Қазақстан әлемдегі көкейтесті мәселелердің шешімін қарастыру барысында сындарлы әріптес ретінде еңбек етеді деп есептейміз. Соның ішінде терроризммен күрес те бар. Қазақстанның антитеррористік операцияларға қатысты ортақ тәсілді әзірлеу ұсынысы маған ұнады. Біз әртүрлі пікір айтылып, талқылау болғанын құптаймыз. Көп жағдайда кімнің террорист, кімнің көтерілісші, кімнің құндылықтары үшін күресіп жүрген адам екенін бірден білу мүмкін емес. Осы орайда Біріккен ұлттар ұйымы деңгейінде Бас Ассамблеяның немесе қауіпсіздік кеңесінің қарары қабылданып, бірыңғай өлшемдер мен ортақ тәсілдер әзірленсе өте жақсы болар еді.